қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бүгінгі біздің тәрбие сағатымыздың тақырыбы ғажайып өмір деп аталады. Не үшін ғажайып өмір? Себебі бір ғана қарапайым ғана өмір біз қалай ойласақ, сол бағытқа қарай бейімделе бастайды. Біздің сабағымызда ең бірінші топқа бөлуіміз керек. Үш қыз мына жерге келе қойыңыздар. Мында қазір жеребе суырасыздар. Сол бойынша бір таяқшаны таңдаңыздар мына. Аха, сол бойынша партаға отыра қойыңыздар өз топтарыңызға. Біреуіңіз тұра қойыңыздар. Аха. Мен отбасымның барына шүкір етемін. Аха, отыра қойыңыз. Келесі талқыңыз оған. Жақсы. Аха, жақсы болған үшін денсаулығың барына шүкір етемін. Аха, келесі. Сөйлей беріңіздер тұр. Мен қазір осы 7-ші сыныпта оқитын. Келесі 7-сік тобынан өз еркімізбен тұрып сөйлей береміз. Не үшін шүкір етеміз? Кім не үшін шүкір етеді? Тәлім, аха, шүкір етемін. Келесі. Аха. Аха, шүкір етемін. Менің арманым болашақта жасау. Аха, келесі. Одан соң адал еңбекпен ақшаны пайдаласып жұмсап, өз қажеттілігімді де алып отырдым. Одан кейін мен осы көшімге қол жеткіздім, менің арманым орындалды. Аха. Еңбек етіп ақша жинау арқылы мен өз армандауға қажет. Одан кейін осы арманымызға жету үшін халқымыз қажет. Сонда ғана бізді көптеген мақсатымыз орындалады. Менің болашақтағы арманым дизайнер болу. Ал дизайнер болу үшін ең алдымен сабақты жақсы оқып, ата-ананың үмітін ақтауы керек. Сабақты жақсы оқыған адам емтиханнан Жақсы бағалады ма? Қалаған арманымызға жетеміз. Сонда арманға жету үшін не маңызды болып тұр? Еңбек және талпыныс. Аха. Сіздердің армандарыңыз орындалады деп сенесіздер ме? Аха, жақсы, көп рахмет сіздерге. Мен бірінші барғым келетін елді таңдағым келеді. Аха, келесі. Сол елдің мәдениеті мен тілімен танысам. Бару үшін қаражат жинаймын. Тілде қаражатты да жеткілікті жинап қойған соң қалаған жиналамын. Аха. Көктем. Аха, дұрыс, жауаптарыңыз қабылданды. Келесі сұрақ. Білім ордасы. Мектеп. Ек. Аха. Шуламаймыз. Құралды ма? Аха, білім. Мектептен сөз шықты ма, балалар? Жақсы оқу. Мерланға береді. Менің мақсатым. Менің міндетім. Сен арманға талпыну үшін қандай міндет жасайсың? Сенің міндетің не? Қазіргі міндетің қандай? Сабақ оқу. Аха, дұрыс.